Salamatsızlar студенттер. Ғылыми зерттеу негіздері пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы ғылыми жұмыстың тілі мен стилі. Бұл сабақта біздер жалпы ғылыми жұмыстардың жазылу стилі, ғылыми стилге қойылатын талаптар, зерттеу жұмысын жазу барысында ескеретін қазақ тілінің қандай заңдылықтары бар, сол туралы және тарихи сөздер, тарихи терминдер түсініктерін анықтаймыз. Және терминдердің, тарихи түсініктердің маңызы, сипаты туралы қарастыратын боламыз. Мына жалпы өткен сабақтарда біз естеріңізде болса, тарих ғылымының зерттеу әдістерін қарастырдық. Одан кейін құжаттарды өңдеу, талдау, деректермен жұмыс жасауды қарастырдық. Енді осы сол деректермен жұмыс жасау арқылы ғылыми жұмысты жазған кезде ескерілетін ғылыми стиль қалай жазу керек, ғылыми жұмыстың тілі қандай болу керек деген сияқты мәселені қарастырамыз. Яғни ғылыми стиль дегеніміз не? Ғылыми стиль деп отырғанымыз бұл ғылым негізінде жасалатын өзіндік қалыптасу заңдылықтары бар стильдік мазмұны, ерекше әдеби тілдің ғылымға қызмет ететін бір тармағы болып саналады. Яғни ғылыми стильге ғылымның әр саласына қатысты жазылған еңбектер дейді. Ғылыми стильде міндетті түрде логикалық жүйелі ой болу қажет. Яғни ғылыми мәтін, оны оқып отырған адам одан белгілі бір логикалық біріктілік, ойдың қорытындысын мақсатына жеткен таңда аяқталған ғылыми жұмысты көру керек. Яғни оның тілі тілі түсінікті өзіне қойған ғылыми талаптарды орындау керек. Ғылыми стильдің түрлері бар екен. Таза ғылыми стиль, ғылыми оқулық стилі деген болады және ғылыми көпшілік стилі. Ғылыми стильдің мазмұндық белгілеріне тоқталатын болсақ, бірінші ол нақтылық, объективтілік, қисындылық немесе үйлесімділік. Яғни белгілі бір ғылыми жұмыстың мазмұнында осындай белгілерді көруіміз керек. Ғылыми стиль жазба стилінің бір түрі. Бұған қазақ тілінде әр салада жазылған ғылыми шығармалар жатады. Ғылыми стильді зерттеу объектісі болатын зат не құбылыс ғылыми негізде сипатталып дәлелдеуді қажет етеді. Ал пікірдің дұрыстығын дәлелдеу үшін мұнда логика заңына, яғни дұрыс ойлау заңына сүйену қажет. Жаңа айтқандай, сондықтан да ғылыми стильде логика өте маңызды саналады. Ғылыми стильде жазылған шығармадан қазақ әдебиетінің деңгейін тануға болады. Яғни қазақ тілінде мысалға жазылған шығарма болса, қазақ әдебиеті тілінің деңгейін білуге болады. Ғылыми техниканың дамуына байланысты әрине ғылыми стильдің сөздік қоры да өзгеруде немесе артуда. Себебі жаңа ғылыми техникаға байланысты жаңа сөздер болды. Иә, солай ғой. Жаңа жаңалықтар ашылды. Соған байланысты белгілі бір терминдер немесе шетелдік терминдер біздің күнделікті мына ғылыми жұмыстарымызға қолданылып бұдан қарай сол жұмысына кеңінен тарап тіпті сөздік қорға айналды. Қазақ тілінің сөздік қорына қосылды. Жаңа терминдер алдымен ғылыми стильде көрініс табады. Кейін тіл заңдылықтарына қайшы келмейтіндері етене сіңіп жалпы халықтық лексикаға айналады. Ғылым тілі лексикасы жалпы қолданыстағы сөздер, жалпы ғылыми сөздер және терминдер қабатта құрайды. Ғылыми мәтінді құрайтын жалпы қолданыстағы сөздер ауқымы мәтіннің қандай оқушыға, яғни қандай ғылыми ортаға айналғанына қарай түрлері өзгеріп отырады. Ғылыми стильдегі мәтіннің мазмұны нақты, беретін дерегі баяндау сипатында емес, дәлелдеу, дәйектеу, пікір білдіру сипатында, айтылған пікірі тұжырымды дәлелді болады. Ғылыми стильдегі еңбектерге айталық мысалға монографиялар жатқан, оқулықтар, мақала, ғылыми есептер, диссертация, рефераттар, баяндамалар, тезистер, патенттер. Ғылыми стиль грамматикасының жазылу стилінде бірнеше түрін ажыратамыз.
бірі стильдік манер толық қалыптасқан, екіншісі ғылыми стильден ауытқушылығы басым келетін ғылыми шығармалар. Яғни кейде бір шығарманы оқып отырасың ғылыми жұмысты, ғылымның есі шығып тұрады дейді біреулер оны. Яғни ғылыми стильден толық орындаған, екіншісі ауытқыған, яғни ғылыми стильден ауытқушылығы басым келетін шығармалар. Ғылыми стильдің өзіне тән құрылымдық жүйесі болады. Ғылыми мәтін, олардың құрылысы, авторлық бағалау, ғылыми зерттеудің мақсат міндеттері, ғылыми мәтіннің сыртқы элементтері, кіріспе бөлім қорытынды сияқты өзінің құрылымдық жүйесі болады. Ғылымның дамуымен бірге сонымен қолданысқа жаңа ұғымдар енеді. Оны белгілейтін жаңа сөз неологизмдер деп аталады, және неологизмдер деп аталады. Ғылымның белгілі бір саласына қолданылу кезінде пайда болған неологизмдердің ұзақ сақталуы немесе қысқаша ғана қолданылуы ол сол сөздің өмірде алатын орнына белгілі бір саладағы практикалық мәніне байланысты. Енді ғылыми стильді, яғни кез келген ғылыми стильдің сипаттарын анықтадық қой, енді сол синтаксисті белгілейік. Қандай ғылыми жұмысты жазу барысында ғылыми жұмыс жазған кезде қандай қазақ тілінің ережелері сақталу керек екен? Ғылыми сөйлеу тілінің ерекшелігі басты ерекшелігі логикалық бірізділік, яғни ой мен ой, айтылған ой келесі автор бірнеше абзацтар мысалға абзацтар мен абзацтардың өзара байланысы дейміз, логикалық жалғасып жатуы. Бүкіл мәтін оның бөліктері және жеке параграфтарға бөлінеді және солар бір парақтан келесі параққа өтуінде де белгілі сабақтастық. Енді сонымен қатар қазақ тілінің мынау ережелеріне сәйкес кейбір сөздер бізде ғылыми жұмысты жазу барысында қолданылады екен, оларға тоқталды. Мысалы ойдың дамып келе жатқанын білдіретін мынадай сөздер ғылыми жұмыстарда кездеседі. Ең бастысы айтпастан бұрын, біріншіден, екіншіден, сондықтан, солай деген сияқты осындай сөз тіркестері жаңағы ойлардың ойды жеткізу үшін байланыстыру үшін қолданылады. Бір ойдан екінші ойға ауысуды білдіретін сөз тіркестері олардың арасындағы байланыс құралдары ретінде мысалға мынадай сөздер қолданылады. Жоғарыда айтылғандай, жоғарыда сөз болғандай деген сияқты бірінші ойын екінші ойға, бірінші ойдан екінші ойға ауыстырудегі қолданатын сөз. Сөз тек өзінің негізгі мағынасында ғана қолданылу керек ғылыми шығармашылықта, ғылыми жұмыста. Яғни сөздің көп мағыналылығы, образы сөздер мұнда аз кездеседі, болмайды деп айтады. Әдебиетте образы сөздер көп болады, мысалға әдеби шығармалар. Ал ғылыми стильде ондай сөздер болмайды, өте аз. Ғылым салаларының ерекшеліктеріне қарай әр саланың арнайы термин сөздері болады. Ол да түсінікті, иә? Тарихшының, тарихшылардың, зерттеушілердің тарихи зерттеулердің өзінің сөзі бар, өзінің терминдері. Биологиялық мысалға зерттеу жұмыс кезінде оның өзінің терминдері бар, тілдері бар. Белгілі бір ғылымның саласына қолдану аясына байланысты жалпылама лексиканың кейбір сөздері кейде терминге айналады. Жалпылама лексиканың кейбір сөздері терминге айналады. Мысалға қоғам деген сөзді бүкіл ғылым қолданады, иә? Бұл мына жерде бізде тарихтан мысалға ол термин сөз болып кетеді, қоғам. Кейбір біз мемлекеттер тарихын қарастырамыз, мемлекеттердің тарихын қарастыра отырып міндетті түрде оны қоғам, қоғамдық құрылысы дейміз, қоғамның құрылымы деген сияқты. Алғашқы қауымдық қоғам деген сол сияқты қоғам тарих ғылымында бұл тарих ғылымының термині болып қолданылады. Ал бірақ ол қоғам деген сөзді бүкіл басқа ғылымдарда қолдана береді, былай қарағанда. Одан кейін есімшелер, сын есімдердің қатысуымен жасалатын да не бар екен, соны жұмыста бұл аталатын, көрсетілген және басқалар деген сияқты қолданылады. Арнайы функционалдық синтаксистік құралдарды көрсету, ой дамуының реті бойынша мысалға жалғанатын, пайдаланатын сөздер бар. Біріншіден, екіншіден, ол да, басқалар да деген сияқты. Сосын қарсылық қатынастарды білдіретін сөздер қолданылады ғылыми шығармашылық жұмыстарда. Алайда соған қарамастан дегенмен де сол сияқты себеп салдарымен байланыстары мысалы демек
осы себепті, сол себепті деген сияқты сөздерді қолданамыз. Бір нәрсеге көңілді аудару мақсатын көздейді, біз қарастырудамыз, тоқтаймыз. Сосын қорытынды жасау, яғни сонымен осылайша қорыта келе, көріп отырғанымыздай қорытынды жасаймыз деген сияқты сөздер қолданамыз. Сонымен мына техникалық ақауға байланысты жұма күтіріс болып тұр. Есімдіктерді қолдануға келетін болсақ, есімдіктерді қазақ тілі мысалға қарата сөздерді, салыстырма сөздерді қолдану қажет па? Ғылыми жұмыстарды жазуда мысалы есімдік, сын есім, қарата сөздер, салыстырма сөздерді қолдану қажет емес. Мысалға сын есімді қолдануда салыстырмалы сөзді қолдану қажет емес. Мысалға алсырақ, көп, көбірек деген сияқты салыстырмалы. Оның орнына өлшемдік сөзді қолдану нақты, үлкен, мысалға кішкентай деген сияқты болып нақты өлшемдік. Кішкентайлау, үлкендеу келіп, немесе жаңағы тарихқа байланысты айтатын болсақ болған сияқты деген сияқты мысалға бір сөздерді болмайды. Мақала осы шақ немесе келер шақпен жазылған дұрыс. Ғылыми мақала жазған жазылса немесе ғылыми жұмыстар істелді. Белгісіздік есімдіктерін әлдебір әлдекім әлде қалай деген сөздерді қолданбайды. Есімдіктің бірінші және екінші шағын қолданылуына үшінші жақты пайдаланған дұрыс. Мысалға сіз ғылыми жұмыста менен бастап, мен бүйттім, сөйттім, мен оны жасадым, мен көрдім дей бергеннен гөрі үшінші жақта сөйлеген дұрыс. Жасалады, қарастырылады, көрсетіледі деген сияқты. Сондықтан немесе сен қолдандың деген сияқты отырыпты қолданылмайды ғылыми жұмыста. Көбіне ол үшінші жақта жазылады. Кейде енді кіріспесінде қорытындысында кейде кездесіп қалады, біз қарастырғанбыз, мен қорытындыға келтірдім деген. Бірақ оны мүмкіндігі үшін өте аз қолданған. Мінекей осылайша мынау ғылыми стильге, яғни ғылыми шығармашылық жұмыстың тіліне қолданған кезде ескеретін қазақ тілінің ережелері осындай. Сонымен қатар ғылыми стильде метафоралар кездескенде оның бейнелік көркемдік қасиетіне сенім болады. Метафораның ең ойы теңеу. Онда сол мықты өте жаңаға тірелік көрсеткенде жалпы оқуды жұмыстар. Есімді сөйлемдермен қатар етістікті сөйлемдер өте көп кездеседі. Әрине ғылыми жұмыста адамның есіміне байланысты сөйлем аз болады. Ғылыми стильдің ауызша және жазбаша түрлері кездеседі. Ауызша түр мен жазбаша түрден айырмасы оның стилінің еркіндігі деп айтуға болады. Енді мына келесі мәселе бізде тарихи түсініктер мен терминдер туралы. Яғни тарихи түсініктер мен терминдер тарихи оқиғалар, құбылыстар, үрдістер туралы білімді толықтырып, кешенді білімге айналды. Кез келген ғылымның өзінің түсініктері болады, терминдері. Енді біз тарихшы ретінде сол тарихи түсініктер мен терминдерді алуымыз. Тарихи түсініктер тарихи шындықты біздің санамыздағы бейнесін көрсетеді. Тарихи түсініктерде көптеген тарихи құбылыстар мен үрдістердің ең маңызды белгілері жинақталады. Мысалға бакалавриат, магистратура оқушыларына көрсетілетін базалық және электрондық пәндердің барлығы негізі болашақ тарихшының тарихи түсініктер жүйесін меңгеруіне мүмкіндік береді. Біз яғни кез келген пәнді оқуға отырып белгілі тарихи түсінікті меңгереміз. Ұмаймыз ба? Міне осындай тарихи түсініктер ғылым белгілі бір ғылымды меңгеруде әсіресе тарихшылар үшін қалыптаса дейтін кез келген өзі барлық оқу жоспарда белгіленген пәндерді оқи отырып. Терминдер ғылыми техниканың өнер мен саясаттың белгілі бір саласында қолданылатын нақты бір ұғымның атауын білдіретін сөз немесе сөз тіркесі. Терминдерді салалық, салааралық және жалпы ғылыми болып қарастырылады. Ғылыми стильдің басты лексикалық ерекшелігі де осы терминдерге байланысты болады. Тарих ғылымының тілдік қоры айрықша күрделі, оны білесіздер.
Өйткені ол жаратылыстан, ол математикалық ғылымдар сияқты нақты анықталған арнаулы терминдермен ғана емес, басқа да ғылымдарда пайдаланатын терминдерді қамтиды. Мысалға, тарихта болған әртүрлі соғыстарды сипаттағанда әскери терминдерді де қолданамыз. Қоғамтануда мысалы терминдерін қолданамыз, саясаттануда терминдерін қолданамыз. Сондай ақ белгілі бір тарихи кезеңдегі ғылым мен білімнің дамуын талдағанда жаратылыстану ғылымдары да терминдерін қолданады. Сондықтан да мына тарихты кейде қоғамдық пәндер деп атаймыз, ол бірнеше қоғамдық пәндермен байланысты терминдер қолданылады. Тарихи терминдер мен түсініктерді бірнеше топқа бөлеміз. Оның біріншісі тарихнамада нақты материалды реттеуге, жүйелеуге қатысты жасалатын түсініктер мен терминдер. Яғни тарихнамада нақты материалды реттеуге, жүйелеуге қатысты жасалатын түсініктер мен терминдер. Екіншісі тарихи деректерде кездесетін түсініктер мен терминдер. Деректерде кездесетін екіншісі. Жаңағы біріншісі нақты материалдар реттеуі мен жүйелеуі. Мынау деректерде кездесетін түсініктер. Үшіншісі тарихтың концептуалдық деректердің негіздерін түсіндіруде, методологиясын талдауда қолданылатын түсініктер мен терминдер. Осы мынау соңғысы тарихпен шектес ғылымдарда философия, лимиттану, мәдениеттануда да пайдалануы мүмкін. Енді осылардың тағы да әрқайсысын мысалдармен айтатын болсақ, тарихи терминдер мен түсініктердің бірінші түріне мысалға тарихнамалық дедім ғой, қараңыз десек тарихнамада нақты материалды реттеуге, жүйелеуге қатысты дедім ғой. Жүйелеуге қатысты түсініктер мен терминдерге нені жататын болсақ, мысалға феодализм, абсолютизм, абсолюттік монархия, конституциялық монархия, парламентаризм десек, біз уже бірден осы сөздер арқылы білеміз иә, қай дәуірді айтып жатқаны, қай ел, сол мынаны білдіретін ол терминдер. Екінші жаңағы нақты бір деректердегі терминдер дейміз. Тарихи түсініктер мен терминдердің екінші түріне мысалға мынандай құжат алдымызға келіп түсті. Репарациялық комиссияның сараптар комитетінің баяндамасы, яғни дауыс жоспары дейміз бар иә, дүниежүзілік тарих бойынша деп аталатын деректің мазмұнына сәйкес қарастырсақ, осы деректі қарастырды, осы деректің мазмұнына келетін деректерді терминдермен есептейік мысалға. Кепілдіктер, санкциялар, валюта, эмиссиялық банк, Рейхсбанк деген сияқты депозит тағы да осындай терминдерді. Келесі үшінші мынау қоғамдық ғылымдарда қолданылатын базис, мемлекет, қоғам, саясат, әлеуметтік страта, формация, өркениет тағы да бізде. Бұл ғылымдар, бұл терминдер өзі басқа да пәндерде кеңінен қолданылатын терминдер екен. Жалпы қоғамдық ғылымдарда бұл терминдер абстрактты түсінік ретінде қолданылса, тарих ғылымында бұл белгілі бір тарихи кезеңге және белгілі бір елге қатысты мазмұнға ие болады. Мысалға өркениет теориясы, мысалы көшпенділер өркениеті, дала өркениеті деген кезде осы мынау мәдениеттануда өркениетке қатысты көп айтылады ғой. Өркениеттің бірінші анықтамасы бар мысалға. Мынада осы тарихта да сол белгілі бір тарихи кезеңге белгілі бір елге қатысты қолданылатын термин болып саналады. Белгілі бір тілдегі ғылым мен техника саласындағы арнаулы атаулардың мағынасын түсіндіретін сөздік бұл терминологиялық сөздіктер. Терминдер топталып бір сөздік түрінде де белгілі бір ғылым саласына пайдаланатын жеке жеке кітап болып шығады. Яғни барлық көрнекті терминдердің өзінің анықтамалары болады. Осы терминдер арқылы сол ғылымның туралы мағлұмат алады екен. Осымен дәріс аяқталды. Енді дәріс соңында мындай сұрақтар беріліп тұр. Ғылыми стиль ұғымын түсіндіріңіз, ғылыми стильдің түрлерін атаңыз, ғылыми зерттеу жұмыстарын жазуда қазақ тілінің қандай заңдық ережелері бар, ғылыми зерттеу жұмысында тавтология ұғымы нені білдіреді, ғылыми стильге қойылатын талаптарды атаңыз, тарихи терминдер мен түсініктерге мысал келтіріңіз. Жақсы, осымен дәрісті аяқтаймын. Сау болыңыздар.